Бүгін бас прокуратура Қазанның 29 күні Біріккен Араб әмірліктерінде қамауға алынған қазақстандық азаматтарға ауыр айып тағылып отыр деген ақпаратты жоққа шығарды. Естеріңізде болса, кеше отандық ақпарат құралдарында оларға қатысты жайсыз хабар тараған еді. Онда жерлестеріміз жат елде адам өлтірді, қылмыстық топ құрды делінді. Бүгін осы мәселеге қатысты бас прокуратура ресми сайтында жазбаша жауап жариялады. Онда бас прокурордың орынбасары Йоган Меркель журналистке берген сұхбатында Біріккен Араб әмірліктерінде қашып жүрген қазақстандық қылмыскерге тағылған айыппен оларды экстрадициялау жайын айтты. Бұл ақпараттың 29-шы қазан күні Дубайда қамауға алынған 12 қазақстандыққа ешқандай қатысы жоқ деп көрсетілген. Жаңсақ мәлімет, қамауда отырған жандардың туған туыстарында біраз дүрліктірді. 25 күні бір жігіт ұсталып деді, содан кейін Асылбек құралай екеу полицейский участкі бар, Эмират, ол өзін тексеруге берген, через компьютер тексерген. По пальчику определили, что ешқандай қылмыс жасамайды, что ешқандай нарушение жоқ. Астанамен күн екі рет телефонмен, телефон арқылы хабарласам, ерсін деген консул. Ол айтады, біздерге ешқандай информация келмей жатыр, со стороны Эмиратов бізде ешқандай хабар жоқ деді.